Иңізде игілік балы телеқараушылар. Эфирде Қарашай Шүркеш телерадиокомпаниядың ноғай бөлігі студияда Фарида Сидахметова соңы хабарларды береміз. Қарашай Шүркеш республикадың ішкі істер министерствасында ямағатшылық күбінің ейіні озды. Дағыстанның халық язушысы Беке Колунчакова-дың мерекелі өнершілік кешілігі тереклі мектепте озды. Яс суретші Амина Карасова бірінші живопис қолықларын көрсетеді. Озған имада Қарашай Шүркеш республикадың башысы Рашид Тимрезов правительствадың тамбазасы Мурат Аргуновпан іс елуғыз оздырды. Оның барысында тұспарлы мүлет проектлерінің толтырулына бағысланған сораулар тергілділер. Сонды болып, келе атырған яңы елда гражданлардың яшауларын игілендіруге қаратылған неші бір мәнелі проектлерді ендіру. Налог һәм бюджет политикасының йолары ақында сөз бардырылды. Айрым ес, йұртымыздың 100 йылық мерекесін байрамшылау амалламаларына етілді. Түні өңірде Қарашай Шүркеш республикадың ішкі істер министерствасының ямағатшылық күбінің ейіні озды. Толық хабар алдыда беруде. Қарашай Шүркеш республикасының ішкі істер министрі Олег Мальцевтің басшылауымен озған йылыстың күн йосығына 5 сұрау салынған еді. Оларды тергіктен алдын йынның басында министерствадың жетекшісі Қоңысы Ставрополь крайының яшаушысы Анна Козловады мүсіреу хатпан сауғалады. Бұл яс хатының еткен ісі неше күннің бойында түрлі интернет ресурсларының бетлерінде айтылынып тұрды. Анна есін ойған есіл әдемге үйін таппаға ярдам еткен. Я ехала из Ставрополя в Черкесск. Қала көлікте бұ ер адеммен сөйлесуде оның адасқанын аңладым. Қарашай Шүркеш республикасының яшаушысы екен білгенінде ерлі интернет күплерге, ізлеулер ергісті таған волонтерларға білдіру ебердім. Сөйтіп, барымыздың шалсуымыз ван, адем үйін тапты, дейді хабарласуымызда Анна. И я поняла, что нужно что-то делать, и обратилась во все паблики нашего города, края, и в том числе поисково-спасательный отряд. Йылыстың күн йосығына 5 сұрау салынған еді. Озған йылдың бойында бардырылған ісілер, етілген құлықлар ақында үйілғанларға тамамлау видео көрсетілді. Люди, которые занимаются вопросами освещения нашей деятельности, өзімнің ем бар министерствасының атынан барыңызға деткен ісіңіз үшін мүсіреуді білдіремен, деді Қарашай Шүркеш республикасының ішкі істер министрі Олег Мальцев. Действительно, это те люди, которым не безразлично. И тот объем, который вы, ну, с учетом увиденного мной, проделали, он также говорит о том, что вы подходите к своей работе неформально, стараетесь показать и проявить ту заботу о людях, то отношение вообще к тому месту, где мы живем, и к населению, которое живет на этой территории. Поэтому я от себя лично, от имени Министерства внутренних дел хочу поблагодарить вас всех за проделанную работу и вместе с тем попросить вас о том, чтобы вы те темпы, которые набрали, не снижали, а только наращивали их. Озып кете атырған елда республикамыздың волонтерларының үзлеу күплердің құлықларының манелігі белгіленді. Олар арқалы юртымызда 200-ге юқ үзлеу ісілер бардырылғаннар. Тағы да бір сорау ол ямағаршылық күптің өкіметлік власт органларымен біргелес ісілеу болды. Дейінің барысында сондай болып коррупцияға қарсы бардырлатаған құлықлардың тамамларда тергелділер. Яңы елдің алдында ішкі істер министерствасының ямағаршылық күнінің ағзаларымен 2 үлкен амалама әзірленеді. Ол балаларды яңы ел қотылау өм бағалардың мұратларын толтыру деген акцияларды озғару ұғылады. Алимат Матакаева, Мұраджан Көзов, Роберт Джагутанов, соңғы хабарлар. Дағыстанның Ноғай районының орталығы Терекли мектепте республикадың халық язушысы Беке Колунчаковадың 75 жылдық мерекесіне басланған икон амалама озды. Толы хабар бізім алдыда беруімізде. Дағыстанның халық язушысы Беке Колунчаковадың аты Ноғай адабиятына озған өмірдің 70-ші еларында егерлік кірді. Ол өзінің өнершілік елін әлі педагогикалық училищесінде оқитан заманда баслаған.
Бикедің бірінші асарлары, қысқа хабарлар, Ноғай районында шығатан «Шөлік маяғы» деп аталған газетінің бетлерінде дүния көрділер. Бұл Бике Кулунчакова өзінің 75 йылық мерекесін белгілейді. Дағыстанның Ноғай районының орталығы Терекли мектепте Бике Исақ қызының икон өнершілік кешілігі болды. Мұнда Ноғайлар яшайтан түрлі ерлерден қонақлар келділер. Пандемияда қарамай, залға халық толды. Не десе язушылыққа бағыслаған. Туған халқына бағысланған 50 йыл Бике Кулунчакова бос кетпен. Ол ұзақ елдің бойында бірде басын төмен салман. Расул Гамзатов башылаған Дағыстанның Язушылар Союзында, республикадың правительствасында көп елдар құлық етіп, тек ноғайларға тол, түрлі мүлетлердің яс язушыларына, шайырлеріне өз ярдамын еткен. Своими произведениями, художественными и историческими, вы воспитываете сегодняшних читателей, поднимая темы нравственности и духовности, гражданственности и патриотизма, созидания и любви, сострадания и милосердия, справедливости и гуманизма. Владеете всеми средствами изображения действительности, поэтому герои ваших произведений реалистичны, время действий подается полно и многогранно. Таковы повести «Улица моего детства», «Степной жаворонок», «В одной семье», «Поговорим на равных». А повесть «Казбек» несет воспитательную функцию, помогает молодежи стать на правильный путь нелегкой взрослой жизни. Мы не можем не отметить и вашу журналистскую деятельность. Каждый номер республиканского журнала «Байтерек» – это кладезь литературной информации, настольные пособия для историка, краеведа, библиотекаря и, конечно же, почитателя родного языка. Бике Кулунчакова көп барғылардың емсылы атлардың иесі. Қайырды барса да ол аяулы қонақ. Ама бөтенді Бике Исхақ қызы балалармын елқпа, олармын айқаспа сүйеді. Не десе оның бірінші асарлары балалардың яшауларына, олардың ішкі дүниясына бағысланған еділер. Бұ кешілікте де балалар Бике Кулунчаковадың ятлауларын, қысқа хабарларын оқып, язушыдың көңіліне еттілер. Тойда кеште бәріміз толдың қасына ерлескенде сары көйлекті Райханның тура алдына келіп отырды. «Таныс болайық», деді еркек күлімсіреп. «Менің атым Елдар. Сіздің атыңызды ша түнігін келінгі барғанды есіткен еді. Кім айтты?» деді қыз күлімсіреуін ясырып. «Амырхан айтты. Бүгін сіз менен қашып болмассыз». «Неті?» деді қыз қызарып. «Соманларсың», дейді еркек жұмсақ тауысымын. «Енді еркек қызының қасынан кетті еді. Тай соқты янына, қызды басқа келініп, неймеге алып кетерлер». Бике Кулунчаковадың кітаплері Ноғай ем орыс тілдерінде, Махачкалада ем Москвада дүния көргеннер, көп тілдерге көшіргеннер. Оның «Ноғай шөлдің ақ қызы» деп аталған пьесасы Совет Союзының үзілген театрларында салынған. Бике Кулунчакова өз асарларында Ноғай хатының ярық келбетін, оның ішкі байлығы, ашық икон сүйіммен ем аңламлықпан көрсетеді. Халқының ұлы аталық қауғадан соң еңіл болмаған яшауын, қара терін қойып кеші күндіз даңғылларда құлық еткенін, яс әдемлердің оқуға, білімге тартылуларын өз кітаплерінде еш бір затты қоспай, бір затында ясырмай, ақ ерігімін көрсеткен. Соның үшін оқушылар язушыға сенеділер. Өзлерінің ата-аналарын бұл асарларда таныдылар. Оға басларын иіп, сый береділер. Бике Кулунчаковадың көплеген яптылаулары ерларға айланғанлар. Ем сол ерларды халқ неше еллары бойынша сүйіп тыңлайды, ем ерлайды. Совет еларында Бике Кулунчакова Дағыстанның язушыларымен бірге көплеген республикаларда, емқалаларда болған. Өзбекистанда, Қарақалпақ ерінде болып, онда яшайтыған қардаш халқтың әлін көрген, емсол бақытылар ақында язушы икон сүйіммен ескереді. 75 ясына толса да Бике Кулунчакова бек тынышсыз әдем.
ул әлі де құлық етеді. Байтерек деп аталған Ноғай журналын шығарады. Сол журналды халқ ішінде таралту үшін Ноғайлар яшайтан түрлі ерлерге барады. Бізім Қарашай Шеркеш Республикада елда екіш кере болады. Құбан Ноғайлар Беке Колынчаковады игі таныйдылар, ем сыйлайдылар. Ассаламу алейкум, Ноғай халқымыз. Узын елді қысқа етіп біз келдік. Бүгін сізді байрамман құтламаға. Біз бек сүйініп келдік, сізді қарап, мында Затбол атаның хабар етіп, үйге алып барайық біз. Туған күніңіз құтлы болсын, депутатлардан, Ноғай общественностьтан Карачаева Черкесиядан. Уважаемая Беке Исхаковна, от имени администрации Ногайского муниципального района горячо и сердечно поздравляю вас с юбилеем. Вы заслужили всеобщее признание как выдающийся литератор и по праву носите звание народного писателя Республики Дагестан. Вы многого достигли и можете гордиться результатами своего труда. За время литературной деятельности вы стали лауреатом премий и автором десятков книг, вышедших не только на территории республики, но и за ее пределами. Ваши книги призывают к возрождению и сохранению нравственных истоков патриотизма. Каждая строка раскрывает безграничную любовь к своей родине и народу, к его истории, культуре и традициям. Узы отырған елда Беке Колынчаковадың өнершілік елына бағысланған амаламалар, Ноғайлар яшайтан түрлі регионларының мектеплерінде ұздылар. Россиядың Язушылар Союзының ағзасы Ноғай шайыр Сәлімет Майлыбаева 30 елден артық заманды Қарағас ауылының орта мектебінде Ноғай тілден ем әдебиеттен дерістер береді. Ноғай ел радиосында қол қойды. Сәлеметтің өнершілік елінде де Беке Колынчакова әрдайымда өз ярдамын етіп тұрған. Сіздің жырларыңызды біздің Ноғай тіл ем туған тіл оқытушылары Марина Кошманбетова, Нұрсия Зердинна, Нұрия болып жырладық жолыңызды. Зүлфия Аджигериевна білбіл сесілі қызымыз жырлады сіздің жырыңызды. Оны сон кешіккен хат ден сіздің хабарыңыздан қайды әрі ұспай көріністі Алина Ман Амина екеулері көрсеттілер. Оны көру керек еді. Қайды әрі презентация әзірледік. Сөйтті сізді қарадық. Сонда икон байрамды кешке дейін озғарып, сүйініп, көмекейіміз толып, қанатларымыз көтеріліп, көңіліміз көкке етіп, сүйге қайттық. Енді бүгін біз бәрімізде жолландық. Біздің Қарағас ауыл мектебі түлеуге айтайық саламыңызды Қарағас салам айтыңыз. Сізді сүйініп күнін көтеріп алып көп сүймеге. Ама енді ойлаймын, енді де сіздің мерекелі еліңіз болмаса да, енді ел бізге келгеніңізді сүйеміз. Не десе Қарағаста сондай да өнерлі, талаптылы, ақылы, сыпайы оқытушылар оқиды, істейділәр. Енді олар біз өзімізді көрсетпей сүйгенек сіздің бір хабарыңызды инсценировать етеді. Өзіміздің артистік өнерімізді көрсетпей сүйгенеді. А бүгін қараймышы, қалай сыпай біздің тіліміз? Солайша? Қайда сыпайы? Қайда ярасы? Қайда ярасы? Кешіктің соңында Беке Колынчакова елған адамдарға өз разылығын білдірді. Халықпан болған икон той оның геройында түрлі сезімдерді тудырды. Айтулы жазушы көз жасларын жасырмай сөйледі. Көп қиындықты көрдім, көп сүйінішті көрдім. Мағышқала қайдай қиын болса да, жашау қиын онда. Қайдай қиын болса да ол менің екінші мекенім, екінші жұртым болып қалды. Неге десе, бәрі кітаплерім Машқалада шықты. Бәрі алған менің игі атларым, нелерім Машқаладың Дагестан жетекшілері берген. Менің оларға Дагестан жетекшілеріне, әлше бір өзіне де менің өкпім жоқ. Олар бәрі де неше жылдар ішінде бек әру Ноғай әдебиятқа да, бәрзатқа да әру сыйлықпен берділер. Существует множество способов сделать предложение, но главное, что вы решились.
585 «Золотой». Тысячи причин услышать «да». Оптовая база «Жасмин Текстиль» предлагает в широком ассортименте приданое для невест. Постельные принадлежности, одежда, дивантеки, полотенца и многое другое. Приглашаем розничные магазины для сотрудничества. Мы работаем напрямую с фабриками Турции. Действуют новогодние скидки при покупке до 100 тысяч рублей – 10%, более 100 тысяч – 15%. Наличные и безналичные расчеты, а также кредит. Черкесск, улица Октябрьская, 321Б. Телефон 8-938-030-3050. Инстаграм «Жасмин Элит Текстиль 09». Не пропусти распродажу настоящих русских шуб. Скидки до 70%. Норка от 23 тысяч рублей. Только 15 декабря в Центре развития предпринимательства. Срочно продается готовый бизнес в Черкесске. Авто-самомойка. Итальянское оборудование. Рядом имеется двухэтажное здание 80 квадратных метров. Внизу кофейня, на втором этаже салон красоты. Все оборудовано. Земля 20 соток. Телефон 8-988-100-90-09. Чавыча, семга, красная икра. На рыбной ярмарке «Дары Камчатки» с 14 по 18 декабря в Доме предпринимателя, город Черкесск. Ежегодно налоговая служба направляет налоговые уведомления, в которых указываются исчисленные налоговым органом суммы налогов к уплате. Однако вы можете самостоятельно рассчитать размеры транспортного и земельного налогов, а также налога на имущество с помощью налоговых калькуляторов, которые представлены в разделе «Сервисы» на официальном сайте ФНС России налог.ру. Это поможет вам предварительно рассчитать, какой размер налога вы должны будете уплатить, например, за принадлежащую вам квартиру, земельный участок или автомобиль. Для расчета транспортного налога выберите регион, укажите налоговый период, то есть конкретный год, за который производится расчет, количество месяцев владения в течение этого года, вид транспорта и мощность двигателя, или при необходимости другие характеристики, а также льготу. Система предоставит вам всю необходимую информацию, включая ставку и сумму налога. Для расчета налога на имущество физических лиц или земельного налога необходимо выбрать налоговый период, субъект Российской Федерации, в котором расположен объект недвижимости, указать его характеристики, кадастровую и инвентаризационную стоимости или только инвентаризационную, в зависимости от того, как в субъекте осуществляется налогообложение недвижимости. Для имущества указать вид объекта, например, квартира, дом, гараж и другие сведения для расчета налога. Если каких-то данных недостаточно, то вы можете их найти в других сервисах или источниках, например, налоговые ставки и льготы в сервисе «Справочная информация о ставках и льготах по имущественным налогам» на сайте налог.ру, а кадастровую стоимость на сайте Росреестра. Сервисы очень простые и удобные. Пользуйтесь. Желаем успехов. Келе отырған ел белгілісінші қараша шәркеш юрты түзілгенді 100 ел болады. Сонымен байланысты айтулы әдемлеріміз ақында хабарлауларды бардырамыз. Темады Алимат Матакаева бардырады. Үз еліне, туған еріне пайда келген адемлер ноғай арасында аз туылар. Көплердің атлары бүгінгі күнлерде мұтылынып барадылар. Халқтың есінде қалған адемлердің атларын өсіп келе атырған яс адемлерге еткерер мұратта, Еркен Юрт ауылының оқытушысы Руслан Баймурзов ескі картлерді ясы көнердің ескерулерін үйіп-үйіп музейде сақлап адемлерге еткермеге шалысады. Көплеген ноғай адамлар, сосы бізім дүртіміздің өрленуіне өзлерінің икон үлістілерін, омай үлістілерін кіргізгенлер, олардың санында біз бұғын Еркен Юрт ауылындамыз. Еркен Юрт ауылының яшаушыларда көлем. Соның ақына айтқанда, мен бұғын міне белгісіз болып атлары қалған адамлардың ақынан хабарлағым кеген еді, сізден хабар естім кеген еді. Олардың бірісі Малик Джанибеков. Бұл адем мақында өкінішке біз азат білеміз. Руслан Юсуфович, сіз
Излеулер еткесіз, табуларыңызда бар, сол адемнің ақында, оның үлісі ақында, оның халқына еткен, еліне еткен пайдасы ақында айтсаңыз екен бұл. Марин Жәлінбекі біздің ауылдасымыз, ол бек егіт адам болған. Депі яшау елін баран заманда, бек қызақылы, о кішкелі үксіз болып, қардашларында депі аланған. Әдетінші, біздің ауылдасыларымыз біздің алу сатуыма Невинскейге барып тұрған бар. Яяу қолына сүйреп, сол алу сатуда. Но сол қардашлары Набалатта бірге алып, ярдам еткен жолда ол көтермеген етпеген. Сонда сосы бала бек алимент бір яғынан да оқуға неге, но оқымысылы деп айтып ойлапты. Ну, айтқан затты бегару етіп тұрған, көтері затты да өзінде нызамлы болған. Соны бір татар көпец, соны көріп, сонымен қабарласады. Ол өзіне шауын айтады. Сол заманда сол көпец қардашыларынан Алим Жәлінбековтің балады тілейді, беріңіз маға, мен тәрбие алармын деп. Қардашылары о қиын заман болған, әлбетте соны балады береділер. Ол оны өзімен бірге Қазанға алып кетеді. Сонда ол ұлы етіп алады өзіне, сонда оны оқытады. Ол заманда ол үйкен етімісі ол Қазан гимназиясын құтылады. Ем большевиктермен ауылға артына қайтып келеді. Граждан соғыста ол біріншілер болып Балахоновтың отрядына түседі. Бек егітлерші ол қалғы етеді, Шкуродың солдатларынан. Ем өзін көрімлі етіп, өзін бек егітлерін көрсетеді. Қалғы құтылғаннан соң ол біздің ауылдың бірінші сел ревкомы болған. Ауылға бек үйкен пайдасын кедірген, бірінші құрылысыларда бек белсенділе қатынасқан өзі. Тек өкінішке ол Батыл-Пашинске ауылдың қолығымен барған заманда қайтып келе тұрғанда оны бандитлер өтірілер. Оның тұтықлары деп үзілеп қараған заманда біреуде қаған ең. Сол бізде бір-екі ерде жазылып, сонымен тапқанман. Сол адам сондай өзін егітет көрсеткен, өзін аты біздің ауылдың тарихында икон орынды тұтады. Юртымыздың өрленуіне өз үлісілерін кіргізген неше бір еркен юртшылар ақында келейік берулеріміздің бірінде толысынша хабарламаға қарарлаймыз. Алимат Матакаева, Мухаммед Ашыбуков, соң хабарлар. Яңы Уренгой қаласында монтажник деп аталған халық мәдениетінің орталығында ноғай кешелер деп аталған амалама озды. Яңы Уренгойда ноғай ел мілет мәдениет автономиядың ағзалары бәр амаламаларды да белсінді қатнасадылар. Олар ноғайлардың асларын, қол шеберлігін, өнершіліклерін, биулерін, емьерларын ашықлап көрсетеділер. Медина Ильязова, Фарида Шумаева, Рустам Байтишев, Аслан Унежев, Зайрат Куатова, Эмма Мурзаева, Роза Исмаиловна Баисова сосындай амаламаларды ноғайлардың терен мәдениетін көрсетеділер. Ноғай эл мілет мәдениет автономиядың пресс-секретарі Альберт Тамакаев бізге хабарлайды. Тек тінеуінлерді Яңы Уренгой қаласының монтажник атлы мілетлер мәдениетінің орталығында икон мілетлер мәдениеті деген фестивалі озды. Сол аманламада қаламызда жайтаған ноғайлардың, құмықлардың, шешенлердің, орыслардың, татарлардың, тағы да көп мілетлердің өнершілік ұсталықлары көрсетілділер. Сосы монтажник атлы үйінің икон кең аят үйінде ноғайлар қайдайда бір әлемет ноғай музей деген выставкасын әзірледілер. Былайға ноғайдың кизлері, көплеген қолман тігілген баленші түрлі үй киімлері көрсетуге салынған еділер. Сахнада да ноғай ел автономиясының күшімен түзілген икон концерт әзірленді.
Әдетінші мұнда ноғай ерлар мен биулерде, түрлі халықтардың да ерлары заңырадылар. Бүгін біз өзіміздің икон мүсіреулерімізді білдіреміз Мадина Ильязоваға, Фарида Шомаеваға, Рустам Байтишиевке, оның бию коллективіне, Унежев Махмутке, оның горные вершины ансамбліне, Унежев Асланға, оның искорки горные вершины ансамбліне. Қол ұсталықларымын әзірлеген кішкей музей көрсетулер үшін Куватова Зайратқа, Уренгой қаласында белгілі емзегенлі Яс Яуқаға қолаушысы Исмайлдың қызы Роза Байысова икон мүсіреулерімізді білдіреміз. Көплеген қалашылар сосы ярасықлы, өнершілі кепті ұзған амалламаға келгенлер үйлеріні кетеектен алдын. Икон сауылсындар айттылар, қалада бірінші болып ноғай кешелерін үйінғынлаған ноғай ел автономиясын алғызаларына. Еркін халық ауылының яс суретшісі Амина Карасова яңыларда живопис құлқыларын етіп баслаған. Қыздың бірінші етімісілер ақында бізім алдыда сюжетті. Амина Карасова сөлі 8-ші класта оқиды. Ол мектепке 5 ясында келген, сосы заманнан алып, белгілі суретші мүсінші Кошалы Зарманбетов үргістетан суретлеу дерістерге ереді. Кошалы Таңатарылы копиялардан бербетін балаларды живописпен қызықсындырмаға ниетлеген еді. Міні Амина бұл оның ниетін ақлап май бояқларман ясап баслаған. Аминаның анасы Светлана Мурадасиловна өзі оқтушы, баласының суретлеме сүйгенін әр яқтанда демеулейді. Светлана Мурадасиловна, мына сіздің қызыңыз бек зейінлі бала. Мына неше ясынан, қай заман ол суретлеп басады? Қайдан көрдіңіз сіз оның суретлеме сүйгенін? Так, Амина 6 ясына толғаннан бертілі бек суретлемеге сүйеді. Бұл заманында отырып, түрлі суретлер ясамаға сүйеді. Кошалы Таңатаровичтің суретлеу кружогына 5 ясынан баслап келеді. Онаға бек ярайды мына кружокта. Кошалы Таңатарович білмеген затын аңлатады Аминаға. Көп түрлі қайтып есаплап үйретеді оны түрлі затларға. Амина Кошалы Таңатарович әрбір баладың жүрегіне ашқышын тауып біледі. Ол сүйеді онымен келіп хабарласпағады, тұрып келіп хабарласыпты кетеді аған Амина бірге. Міне үйде көп отырған заманлар болды бізде. Март айында сол заманда Амина көп түрлі суретлер ясады. Өзінің суретлерінде Амина яшаудың түрлі айқасларын көрсетеді. Яшаудың дүниядың ярасықлы суретлерін ясаған көп өзінің дұрбатларында. Кошалы Зарманбетов бұл мектепте 10 жылдан артық заманды суретлеу дерістерін жүргізеді. Аминаның қызықсынуын сезіп, ол қызға айрым заманын бағыслайды. Кошалы Таңатарович, Амина сізге 5 ясынан алып келеді. Сосы иылардың ішінде қайдай түрлені сілер сезіледі оның қолында? Бірінші балаяғынан айтам, менде өзі өседі. Өскінен бері дағыда өзін өнерін көрсетеді яңы-яңыдан. Мен әлгі деймді айтып болмайым, таңыла қайдай құлық етек Амина. Ол мен мұқайатты сүйіндіреді. Сонда балар ноғаларымызды көп болсын, көп құлықлары етсіндер. О баспақтан да ясама сүйеді, пластилин де ясама сүйеді, сүрілдер де ясайды, бояқлар мында ясайды әлі. Атасына, мамасына сауыл айтқым келеді, негесе бізге озаттар сатып алмаса, балары қиын болады. Олар баға болғанда, балар оны сенімлік етіп алады. Біледі, оны бос ясама керек, әрі сүрілдер етпереп, халқымызға бағысланған, халқымыздың өнеріне бағысланған. Тарихымызға бағысталған құлықтарды етеді. Сояннан Амина бек сүйемін, үйді бір яннан жанында шығады, сон үшін әрі қолғанды ойлаймын, негізі тез келеді, арғанда тез қайтады. Язда мұқайатты сүйіндірді, онлайн болған заманда мен телефонмен соғып айтамын, нетиятырсын деп, сентябрі келген заманда көп құлықларым көрткенде мұқайатты соқыландым, негізі сонда бала тұрып өзі үйді. Біледі, не үшін заман дей бермерге, заман дей бермейді, әнім мені ойынларға, телефонды ойнама, етеді суреттер. Сояны бек әрі бек сүйінім, сонда оқушылар менде көп болсын. Бізде сентябрь айда болды конкурс, шетелден бағысланған, онда бәрі болған елдерден қатынасады.
бар профессионалар болады, басқа сүретшілер болады, балалар болады, школада оқығандар болады. Мен Амина онда қатынасты өзім сүретімін, о екінші дәрежелі де алды, сосын мен мақтанамын. Басқа балаларға да дағыда бір диплом бар бізде, оныңды берекім. Сосын біз әр елді өсеміз, көрсетеміз өзіміз кету, басқа әдімдерге де бізде сонда талаплы әдімдер бар, Амина ұқсағандай қыздар. Қыздың ясыған асарлары оның ішкі дүниясын көрсетеділер. Ол әлді кішке болса да, оның ұсталығы елден елге өсіп, беркіп барар деп сенеміз. Амина, сен 5 ясынан алып суретлейсің. Сен бүтінді не затпан ясама сүйесің? Мен сүреті бояқлармен ясамаға сүйемін. Аминадың алдында икон өнершілік ел бар. Егер ол шынты суретші болмаса да, оның ішкі дүниясы ярасықлықпан байланысқан. Фарида Сидахметова, Мухаммед Ашыбоков, соңғы хабарлар. Соныман білдіру бөлігі өз құлығын бітіреді, алдыда сізді күн әлі ақында білдіру сақлайды. Бүгін Қарағысайының 13-де Қараша Шеркеш Республикасында ертеңлікте шуақлы күн. Черкесікте күндіз күн аралас болатылы, 10-11 градуске дейін еллі, кеше 3-5 градуске дейін салқын. Ноғай районда күндіз салқын болатылы 6-8 градус боляқ, кеше 3-5 градуске дейін салқын.